армысыздар эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айжықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Михайловка тұрғындары қоқыстың қақ ортасында өмір сүруге мәжбір. Таудай бойылып үйілген тұрмыстық қалдықтар жұртшылықтың тіршілігіне қолайсыздық тудыруда. Ал жауапты мекеме болса, орын алған жағдайға жергілікті халықты кінәлап отыр. Облысымызда қазақ тілін латын әліпбиіне көшіру бойынша түсіндіру жұмыстары жалғасып жатыр. Бұл жолы банк колледжінің студенттері жаңа әліпби үлгісіне қатысты ой-пікірлерін ортаға салды. Туған жер бағдарламасы аясында Талда ауылында тойхана ашқан кәсіпкер көкпардан аймақтық жарыс ұйымдастырды. Қала шетіндегі Михайловка ауданының тұрғындары бірнеше жыл бойы қоқыстардың ортасында өмір сүріп келеді. Себебі мұнда қоқыс жәшіктерімен санаулы үйлер ғана қамтылғандықтан тау-тау тұрмыстық қалдықтардың үйінділері пайда болған. Ал жауапты мекеме болса, тұрғындардың өздерін кінәлі деп санайды. Арбатская көшесіндегі қордаланған мәселелер тұрғындардың берекесін алған. Жылдар бойы шенділердің табалдырығын тоздырған жұртшылық енді кімнен көмек сұрарын білмейді ал. Арбатская көшесінің тұрғыны Ерболат Ильяшев 27 жылға жуық уақыт осы көшеде тұратын көрінеді. Бірақ осы мерзім аралығында бірнеше мәрте әкімдікке барып шағым түсірсе де, шенділер мәселені шешеміз деп уәде беріп жылы жауап қоя берді дейді азамат. Қоқыс жылдар бойы жиналғандықтан біртүрлі сасық иістер де шыға бастаған. Ал тұрмыстық қалдықтарды айтпағанда, жолдар бұл аудан тұрғындарының күз бен көктем мезгілінің бас қайғысына айналады екен. Себебі саз балшықтар аяқ киімнің соры дейді Ерболат. А көктемде, күзде, второй өбіткіліп, третий өбіткіліп. Өзіміз арқалап өткіземіз балаларды. Анау жолға дейін, асфальтқа дейін. Обал енді балаларға, ят енді. Қалан үшінші ғасырда тұрмыз, қалан үшінші тұрмыз. Шам, неше түрлі мусор бәрі, өлген иттер мысыққа дейін жатырлар. Тау-тау жиылған қоқыстар тұрғындардың тұрмыс тіршілігіне де қауіп төндіреді екен. Себебі тұрмыстық қалдықтар бірнеше мәрте тұтанып, жалынға оранған көрінеді. Тіпті жұртшылық осы қоқысты күзетіп, ұйқыдан да қалдық дейді. Пожар сильный был, ничего не видно. Кеше бұл қоқыс өртеніп, дегбірімізді ғашырды. Өрттің көлемі үлкен болды, айнала маңын түтін алып кетті. Ештеңе көрінбей қалды, демала алмай қалдық тіпті. Әбүйір болғанда өрт сөндірушілер келіп жалынды өшірді, дегенмен әлі де бықсып жатыр. Түні бойы сол үшін ұйықтамады, қоқысты күзетіп отырдық. Остан екі ай бұрын Арбатская көшесіндегі бас жолда жөндеу жұмыстарын жүргізген екен. Бірақ бір мәселе шешілсе, екінші бір мәселе шықты дейді тұрғындар. Жол жөндеу жұмыстарынан кейін суағарлар бітеліп, көктем кезінде судың астында қаламыз ба деп үрейлене жұртшылық. И все, все линевки закидали. Жаз айларында бас жолға жөндеу жұмыстарын жүргізгенде жерді қазып, қалдықтарын осы су ағарлардың үстіне лақтырып тастады. Ал мұны қашан тазалайсыздар дегенде жұмысшылар көше жолдарын жөнделгенде деген болатын. Міне содан бері қанша уақыт өтті. Жол жөнделмеген су ағарлар бітеліп қалған. Қазір білінбейді, ал жаңбыр жауса көктем кезінде не істейміз? Үйлерімізді су басып қалама деп қорқамын. Ал әкімдік тарапы болса, бұл мәселенің бәрінен хабардар екен. Осы жайтқа керісінше тұрғындардың өзін кінәлап отыр. Себебі бұл үйінділер өздігінен пайда болған жоқ дейді. Знаем, что здесь образовалась и образовывается стихийная свалка. Бұл мәселені бәрін білеміз. Мұндалық қоқыс үйіндісі пайда болғаннан да хабардармыз. Өздеріңіз білетінде бұл тұрмыстық қалдықтардың үйінділері өздігінен пайда болған жоқ. Оны әрине тұрғындар өздері лақтырған. Әкімдік тарапына бұл мәселені шешуге сенбілік ретінде ұйымдастырып техника береміз. Бірақ тұрғындар да атсалысып өздері маңайды жинауға көмектесуі қажет. Ал Горком Транс мекемесі бұл көшедегі әр тұрғынмен келісімшарт жасасатын болады. Содан кейін қоқыс жәшіктерін орнатады. Су ағарларды тұрғындармен бірлесіп тазартамыз. Себебі көктемде бұл үлкен мәселе болып кетуі мүмкін. Бұл жолда әкімдік тарапы бұл мәселені жақын арада шешеміз деп уәде берді, ал қанша уақыт кететіндігін ашып айтпады. Аяжан Ералықызы, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда жеке сектордағы жер үйлердің бірінде өрт шығып, салдарынан бір адам қаза тапты. Қайғылы оқиға Чецкая көшесінде орын алған. Тілсіз жауды ауыздықтау барысында өрт сөндірушілер 1963 жылғы ер азаматтың мәйітін тапқан. Төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлерінің айтуынша, құтқарушыларға 54 жастағы азаматтың жұбайы қоңырау шалып, тілсіз жаудың орын алғанын хабарлаған. Өртті сөндіруге 32 адам мен 8 бірлік техника жұмылдырылды. Қазіргі уақытта қызыл жалынның шығу себептері мен салдары анықталуда. Кеше сағат 21:34-те Чецкая көшесінде орналасқан жеке тұрғын үйдегі өрт туралы хабар түсті. Өрт орнына жеткен кезде
үйгі жалғай салынған ағаш шаруашылық салулар жанып жатты. Өрттің көлемі барлығы 68 шаршы метр құрады. Оқиға орнында келгенде үйдің иесі, үйді ер адам бар екенін айтты. Өрт сөндірушілер барлау кезінде, барлау барысында үйді иесіз жатқан ер адамды тапты. Табылған ер адамды далаға шығарды, бірақ келген жедел жәрдем дәрігерлері адам қаза болғанын анықтады. Бүгін қаламыздағы достық үйінде рухани келісім күн аясында экстремизмсіз Қазақстан тақырыбында облыстық форум өтті. Шараны Қарағанды облысы әкім аппаратының қоғамдық келісім мемлекеттік мекемесі мен Қарағанды облысының дін істері басқармасы бірлесіп ұйымдастырды. Аталмыш форум барысында Қарағанды облысындағы халықтың діни сауаттылығы мен бүгінгі таңда жеткен жетістіктер сараланды. Экстремизмсіз Қазақстан форумына облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішев, сондай-ақ қала мен аудан әкімінің орынбасарлары, барлық деңгейдегі қоғамдық келісім кеңестерінің төрағалары мен мүшелері қатысты. Сонымен қатар отырыс барысында этномәдени бірлестіктердің өкілдері мен Қарағанды облысындағы Қазақстан халқы ассамблеясының ғылыми сараптамалық тобының мүшелері де болды. Ұлытау аудандық қоғамдық келісім кеңесінің төрағасы Шаяхмет Үмбетов дін тақырыбындағы мәселелер жөнінде атқарылатын жұмыстарды толықтай баяндап берді. Негізгі мәселеміз осы ұлт өкілдерімен сыйластық жөніндегі. Біздің беделді үлкен ақсақалдарымыз арқылы мысалы басқа діни жағдайдың болғанын сол кісілер арқылы солар жаңағы кеңесін солардың тыңдату арқылы жұмыстар жасаймыз. Мысалы енді оған қатысын дегенден көрі насихат жұмыстарыменен, үгіт насихат жұмыстарымен айтқан тиімді деп ойлаймын. Достық үйінде өткен форумға қатысушылар діни саладағы мемлекеттік саясаттың негізгі ұстанымдары мен басымдықтарын талқылады. Сондай-ақ отырыс барысында өңірлердегі қоғамдық келісім кеңестері қызметін жандандыру мәселесі мен олардың діни экстремизмге қарсы тұрудағы рөлі қарастырылды. Бұдан бөлек жиында Қазақстан халқы ассамблеясының қоғамдық ұйымдарының дәстүрлі құндылықтарын нығайту жөніндегі жұмысын алдын алу әдістері де талқыланды. Қазақта тамаша сөз бар. Бас жарылса бөрік ішінде, қол сынса жең ішінде. Біздің қазақ қашан да өзінің жақсысын асырып, жаманын жасырған халық. Сондықтан бұл қоғамдық келісім кеңестеріндегі ішінде құрылған бірнеше құрылымдар бар, аналар кеңесілері бар, медиация кабинеттері бар, меценаттар клубы бар. Оның барлығы елдің бүгінгі әл-ауқатын, елдің ішіндегі әлеуметтік мәселелерді зерделеп, талқылап, соның шешу жолдарын бірден бір ұсынатын консультативтік кеңес. Айта кету керек, аталмыш форум елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы аясында ұйымдастырылған. Жиынға қатысушылардың айтып жатқан ой-пікірлері мемлекет басшысының саясатымен астарласып жатты. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазіргі таңда Қазақстанның барлық аймақтарында латын әліпбиіне көшуге қатысты қоғамдық талқылау мен үгіт-насихат жұмыстары жүргізілуде. Сондай іс-шараның бірі Қарағанды банк колледжінде ұйымдастырылды. Бұл жиында мамандар латын әліпбиі туралы студенттерге толығымен түсіндіріп, олардың көкейінде жүрген сұрақтарға жауап берді. Аталмыш білім ордасының тәрбиеленушілері мұндай шара осы колледжде бірінші рет өткізіліп жатқан жоқ дейді. Бұған дейін де ұйымдастырылған көрінеді. Тіпті білім ордасының студенттері латын әліпбиі туралы біраз ақпараттан хабардар екен. Ілияс Бейіспай банк колледжінің бірінші курс студенті. Оның ойынша латын әліпбиіне көшу дұрыс, және ол өзі осы бастаманы қолдайтындығын да жеткізді. Бүгін біздің мектебімізге шара болып отыр, осы латын қарпіне көшу туралы бізде түсіндірме жұмыстар жүргізіп жатыр. Яғни оның қаншалықты бізге тиімділігін, я болмаса бізге қаншалықты пайда келетін соны түсіндіріп жатыр. Ал студенттердің көзқарасы, жеке менің өз көзқарасым, қазір кезде іс қағаздардың барлығы орысша немесе қазақша тілде, екі тілде жүргізіліп жатыр. Ал егер осы латын қарпі енгізілгеннен кейін екі тілде осы тек қана латын қарпінде жүргізілетін болса, оны менің ойымша өте жақсы деп ойлаймын. Жиында студенттерге түсіндірме жұмыстарымен қатар арнайы дайындалған слайд назарларына ұсынылды. Ол жерде әрбір әріп қалай жазылатындығы және қандай дыбыс берілетіні көрсетілген. Бұл отырысқа Қарағанды мемлекеттік университетінің тәлімгерлерімен қатар жастар ресурстық орталығының мамандары да атсалысты.
студентами колледжей. Біз латын әліпбиіне көшу туралы түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Түсіндірме жұмыстарында бұл бастаманың қандай маңыздылығы бар екен туралы толық айтылып өтіледі. Әрине, кейбір жастарымыз түсінбеуі мүмкін. Түсінбеушілікті тудырмасы үшін осындай жиындар ұйымдастырып тұрамыз. Естеріңізге сала кетейік, бірнеше күн бұрын латын әліпбиінің жаңа нұсқасы ұсынылған болатын. Латын қарпінің бұл нұсқасында диграфтар мүлде жоқ. Мамандардың айтуынша жаңартылған нұсқаға өсіп келе жатқан жас ұрпақ оң көз қарастанытып, қолдайтындарын жеткізген. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Биылғы жылы туған жерім тұғыры мемлекеттік бағдарламасы бойынша ауыл шаруашылығын дамытуға қомақты қаржы бөлінді. Мал басын асылдандыру және кәсіп саласын өркендету, жер-су ресурстарын тиімді пайдалану секілді тарам-тарам экономика саласын жетілдіруге бағытталған қаржы кәсіптің тынысын кеңейтті. Ауылдық жерлердегі жолдар жөнделіп, мәдени ошақтар қалпына келтірілді. Әлеуметтік әлеуетін арттыруға жұмсалған қаражаттан ауыл кәсіпкерлерден несие алып, шаруасын оңтайлап алды. Осылайша өткен ғасырдың 90-шы жылдары құлауға шақ қалған ауылдың тамырына қан жүгірді. Шет ауданындағы Талды ауылы егін егіп мал бордақылайтын ауылдардың бірі еді. Алайда жекешелендіруден кейін елді мекеннің әлеуметтік жағдайы тұралап қалған. Тек соңғы жылдары мал басы артып, кәсіптен нәсіп тапқан тұрғындар қатар артты. Солардың бірі Гүлсім Дүйсен қызы. Осыдан 4-5 жыл бұрын жұбайы қайтыс болып жалғыз қалған 3 баланың анасы бүгін ауылдан үлкен дүкен мен тойхана ашып, ел игілігіне ұсынды. Халықтар осындай бітті деп болса да, балаларға үлгі салсын деп ойлаймын. Артта қалған ұрпақтарға үлгі беру деп ойлаймын. Бұл әуелі Алланың қалауымен, одан кейін әке-шешемнің берген тәрбиесі деп ойлаймын. Барлық жақсылық болсын деймін халыққа. Аспанымыз ашық болсын деймін. Отанымыз тыныш болсын деймін. Денге саулық берсін деймін. Мемлекеттің қолдауын көрген кәсіпкер ауылдастарын да ұмыт қалдырмады. Күн ортақ, жақсының ісі ортақ деген мақсатпен лотерея билеттерін ойнатып, жүлдеге ВАЗ автокөлігін тікті. Аудан бойынша айта кетсек, бүгінгі күні тек қана осы қаржылай қолдау қорынан 335 миллион теңге бүгінгі күні аудан игеріпті. Соның ішінде осы азаматтарыңыз соның бірі болады. Енді ауылдарыңызды айта берсек, мынау ауыл шаруашылығы саласындағы ауыл, бұл ауылда 65-ке жуық шаруа қожалығы болса, осының бәрі кәсіпкерлік көрсетіледі. Кәсіпкерлікпен қамтылған халық саны, өзі ауылдарыңызға 900-ге тарта ауыл тұрғыны болса, соның 100-ге тарта адам осы кәсіпкерлікте. Жасынан ат құлағында ойнап өскен Гүлсім апай жасы 60-ты алқымдаса да, әлі күнге жылқы малын ер қанаты деп жоғары бағалайды. Содан болар көрші ауылдардың көкпаршыларын жинап, ұлттық спорт түрінен ауыларалық турнир өткізді. Жеңімпаз топтар ақшалай сыйлықтарға ие болды. Соңынан ауыл ақсақалдарын ақ батасын алып, жерлестеріне ақ дастархан жайып берді. Алмас Мұсабеков, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін Қарағанды кәсіпкерлеріне ұсынылған Қазақтелеком компаниясының шағын және орта бизнеске арналған жобасын екінші рет отырысы өтті. Шараға мемлекеттік қызметкерлер мен бюджеттік мекемелердің жетекшілері қатысты. Жиын барысында ақылды қала концепциясы талқыланды. Ақылды қала концепциясына Қазақстан азаматтарының мемлекеттік құрылымдары мен кері байланысты жаңғырту жобалар енеді. Мәселен, цифрлы медицина, цифрлы әкімдік, қауіпсіз қала аталмыш жобалар азаматтардың мемлекеттік құрылымдарға кері байланысына арналған. Қазақтелеком акционерлік қоғамы ұйымдастырған концепцияның екінші отырысында Қарағандының бірқатар кәсіпкерлері қатысты. Олар шағын және орта бизнес өкілдері өндірістерін онлайн режимде тіркеп сату құралдарымен танысты. Біз сіздерді жаңа сандық қызмет түрлерімен таныстырамыз. Жоба кәсіпкерлерге өз өнімдерін онлайн режимде тіркеп сатуға мүмкіндік береді. Қазақтелеком тұтынушыларына жасаған игі бастама барлық кәсіпкерлерге қол жетімді болмақ. Қарағанды облысы көптеген алдыңғы қатарлы идеяларды іске асыру үшін сынақ алаңы болып табылады. Бұл жайында облыс әкімінің орынбасары Алмас Айдаров атап өтті. Сондай-ақ Қарағанды облысы соңғы ақпараттық технологияларды енгізу тұрғысынан алға жылжуға дайын екенін айтты.
Қарағанды облысы IT саласы мен сандық технологияларды дамыту бойынша елімізде алдыңғы қатарда. Жаңа технологияларды іске қосу үшін Қазпошта мен Қазақтелеком компанияларымен үнемі тығыз әріптестік орнатып жұмыс жасаймыз. Бүгінде еліміз жаңа технологиялар кезеңіне қадам басты. Бізде осы жұмыстарды жүргізуде пилоттық алан ретінде таңдалынып алуға барлық мүмкіндіктер бар. Заманауи ақпараттық технологиялар денсаулық сақтауда бірнеше өзгерістер енгізді. Соның салдарынан цифрлы медицина тұжырымдамасы қалыптасты. Медициналық практикада аталмыш құрылғыларды пайдалану бір қатар артықшылықтарды тудырады. Данной конференции. Қарағанды кәсіпкерлері жаңа телекоммуникация қызметтерін пайдаланатын болады. Өздерінің кәсібіне нақты жағдай істеп мүмкіндіктер табады. Қатысушылар назарына шағын және орта бизнеске арналған ашық цифрлы платформаны жүзеге асыру жобасы да ұсынылды. Бағдарламаны Қазақтелеком компаниясы, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп әзірлеген. Платформаның басты компоненттері бұлтты ортадағы бизнес рәсімдерді жылдам жүзеге асыруға бағытталған. Айдана Неспай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Отандық киім фабрикасы оқушылар мен ұстаздарға арнап арнайы евроүлгідегі жаңашыл мектеп формасын тігіп шығарды. Алтын адам бренді ұсынып отырған жаңа бірыңғай мектеп киім үлгісін шаһарымызда көптеген білім ошақтарын тәлімгерлер мен тәрбиеленушілері сатып алған. Өнімді пайдаланушылар бұл тауарлардың сапасы жоғары, ал бағасы қолжетімді екендігін айтады. Алтын адам өнімін пайдаланушылардың қатары шаһарымызда күн санап өсіп келеді. Сатып алушылардың басым бөлігі ұстаздар мен оқушылар. Осы өнім туралы өз тәрбиеленушілерінен естіген Азиза Саматқызы қызығушылығы оянғандығын айтады. Азизаның айтуынша жалпы өнім сапасы мен бағасына көңілі толады екен. Тіпті мұғалім киімнің дизайнын өзі таңдаған көрінеді. Өзіміздің әріптестерімізбен сөйлесіп, бірде едине форма тіккізек деген ойға келдік. Алтын адамға келіп, осындай ұсыныс жасадық. Ол кісілер әрине бізге жақсы жағына көмектесіп, әдемі модельдер, түрлі көңілден шығатын киімдер көрсетті. Өте қуаныштымыз осы алтын адамға келіп, жаңағы киім тіккізгенімізге. Барлық мұғалімдерге, барлық ата-аналарға, бүкіл қала тұрғындарына осы алтын адам брендін ұсынамыз. Айтып өтер болса, оқушыларға арналған мектеп формасының бағасы 13 мың теңгеден жоғары болса, ал ұстаздарға арналған киім үлгісінің құны 14 мың теңгеден басталады екен. Жалпы өнім бағасы сапасы мен өлшеміне қарай бөлінеді дейді компания өкілдері. Бұдан бөлек отандық бренд ерлер мен нәзік жандыларға арналған түрлі үлгідегі пальто мен евро үлгідегі костюм шалбарларды тігіп шығарады екен. Біздің дүкендер Қазақстандағы барлық ірі қалаларда бар, ал фабрикамыз Шымкент қаласында орналасқан. Алтын адам брендінің тұсауы осыдан 4 жыл бұрын Шымкент қаласында кесілген болатын. Кеншілер қаласында дүкеніміздің ашылғанына аз уақыт болса да, қазірдің өзінде пайдаланушылардың саны біразға жетіп отыр. Бұнымен тоқтап қалмай, әрі қарай саны артады деген сенімдемін. Бағасы қолжетімді әрі сапасы жоғары тауар өнімдерін пайдаланғыңыз келсе, Алтын адам дүкеніне келіңіз. Толық мекенжайы төменде көрсетілген. Айдар Дәуренұлы, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды тұрғындары мен қонақтары ауыл шаруашылығы өнімдерін бұл күндері Алтын Арба сауда және фермерлік орталығынан сатып алады. Себебі барлық табиғи базарлар стационарлық үй жайларға ауыстырылды. Бұл тұтынушы үшін барынша жайлылық және қауіпсіздікті қамтамасыз етеді. 20 мың шаршы метр аумақты алып жатқан кешенде 400-ге жуық сауда орны жұмыс істейді. Сауда нүктелерінде таңсәріден бастап тұтынушылар қатары көп. Орталықтан фермерлік өнімдермен қатар күнделікті тұтынатын тауарлар, балаларға ер әйел адамдарға арналған киім-кешектерді табуға болады. Тіпті түрлі ұлыстың ұлттық тағамдарын әзірлейтін дәмханада бар. Ең бастысы әлеумет жергілікті шаруалардың ешқандай қоспасыз экологиялық таза өнімдерін тұтынады. Әрі қолжетімді бағаға сатып алуға мүмкіндік алады. Сатушы Жанар Байетова жеміс-жидектер сатады. Айтуынша мұнда өзге базармен баға тен, себебі жалғалатын орным арзан дейді. Сатып алушылардың сұранысы да едәуір жоғары. Осы базарда тұрғаныма бір жыл болды. Жаман емес, базардың арендасы арзан, әрі жылы, жарық, базарымыз жақсы, бәрі удобства бар. Ал енді баға жағына келетін болсақ, бағамыз шығыспен практически бірдей. Ешқандай не жоқ, қымбатшылығы жоқ, потому что бізде арендамыз арзан, көп қоспаймыз.
Ал кәсіпкер Ахмарал Махатаева болса, зергерлік бұйымдарды сатумен айналсады. Сөзінше, әзірге қызу жүріп жатқан сауда байқалмайды. Дегенмен тұрақты клиенттерін арқасында тауар өтуде. Сондай орталықтың іші жылы, әрі таза деп башылыққа ризашылығын білдірді. Мен алтын ювелирный изделиялар сатып тұрмын. Ризамыз, тазалығы да, администраторларымыз да өте жақсы. Бәріне мақтау айтамыз, рахметімізді айтамыз. Халық келуі жаман емес деп айтып-айтпай, енді барлық жерде 3 жылға дейін жаңағы үйренеді ғой. Сол сияқты қазіргі бастамасы жаман емес. Ал Татьяна Власованың кішкентай баласы болса да, тұрақты тұтынушының бірі күнделікті сауда орталығына келіп, өзіне және баласына қажетті заттарды алып отырады. Бағасы қол жетімді, дейді ана. Я постоянно хожу на этот рынок. Мен үнемі осы жерге келемін, себебі маған өте ыңғайлы. Менің балам үшін сүт өнімдері өте маңызды. Әрқашан бәрі жаңарып отырады және үйден әкелінеді. Мен анамын, сол себептен де мұндағы баға мені қанағаттандырады. Мысалға, жақын маңда шығыс базары бар. Мен ол жерге бармаймын, себебі бағалары бірдей. 20 мың шаршы метр аумақта сауда алаңдары, қосалқы бөлмелер және салқындатқыш камералар жабдықталған. 100 тоннаға дейін сапасы жоғары жеміс-жидектер мен балық және жаны сойылған мал еттерін сақтайтын арнайы орындар бар. Сондай-ақ өнім сапасын бақылауды қамтамасыз ететін шаруашылық өнімдерін тексеру үшін лицензия алған және аккредитацияланған зертхана жұмыс істейді. Базарға келген тұрғындардың демалыс орнын және бір мезетте барлық сапалық қызмет түріне қол жеткізу мүмкіндік жасау, дейді аға менеджер Анастасия Рябова. Торгово-фермерскому центру Алтынарба исполнился год. Біздің сауда орталығына бір жыл толды. Осы бір жыл ішінде Алтынарба Қарағанды тұрғындары мен қаланың қонақтары үшін сүйікті сауда орны болды деп мақтана аламыз. Алтынарба шаруа қожалығының бірегейлігі қаланың және облыстың тұрғындарын жаңа, сапалы және ең бастысы табиғи өнімдермен қамтамасыз етеді. Ал ауыл шаруашылық тауар өндірушілері өз өнімдерін делдалсыз сата алады. Айта кету керек, орталықтың аумағы да толықтай санитарлық талапқа сай. Қала тұрғындары мен қонақтарына қолайлы базар ішінде кішкентай пикаптар, дәмханалар салынған. Сондай-ақ көлік қоятын тұрақ орны да кен орналасқан. Аталмыш орынға қарама-қарсы құрылыс дүкендері бой көтерген. Ол жерде де тұрғылықты тұрғындардың тұрмысқа қажетті заттарды алысқа сабылмай-ақ сол жерден табуға болады. Бүгінгі таңда фермерлік сауда орталығында 150 саяжайшы мен фермерлер өнімін саудаға шығаруда. Бастысы саудагерлердің тауарлары халықтың көңілінен шығуы тиіс. Сондай қарағандылықтар үшін маңызды оқиғаның бірі екі қабатты Эврика электронды және тұрмыстық техникалар гипермаркетінің ашылуы болды. Аталмыш компания Алтынарба сауда фермерлік орталығында орналасқан. Айжышқан Сейсен, Ержан Алипов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақ тағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-56-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.